Қытай шекарасы арқылы жүктерді жеткізу әлі басы ашық мәселе күйінде қалып отыр. Көрші елден келетін материалдардың кешігуінен Қарағанды облысына қарасты Абай қаласындағы тігін фабрикасы шығынға батуда. Цех 4 айдан бері Қытаймен шекарада тұрып қалған тауарларын жеткізе алмай әлек. Қысқы сырт киімдерге тапсырыс алып қойған шағын өндірістің мәселесін әріптесі Майман Сағатай жалғастырады. Нұрқан Жұмабеков бұл тігін фабрикасын іске қосу үшін 200 миллион теңгеден астам қаржы өз қалтасынан жұмсаған. Пандемия кезінде 20 адамның орны қысқарып, бүгінде 80 тігінші бар бизнестің жұмысы азайған. Себебі сонау Шанхайдан жеткізуі тиіс маталар мен фурнитуралар Қытайдың шекарасында айлар бойы бүгіліп тұр. Вот ткань ждем, она в Китае уже 4 месяц торчит. Жүктеріміздің Қытай шекарасына тұрғанына 4 ай болды. Карантинге байланысты көліктерді елімізге жібермей жатыр. Ал мен қысқа арналған сырт киімдерді тігуге орта көлемде тапсырыс алып қойған едім. Енді Ресей арқылы өзге елдерден қымбат алып амалдап отырмын. Ол мен үшін шығын. Бірақ тапсырыс бергендердің келісімін орындауым керек. Кәсіпкердің айтуынша тауар жеткізу мәселесі Қытай мен Қазақстан шекарасында ғана. Өйткені аспан асты елінің тауарлары Ресей арқылы жылдам жететін көрінеді, алайда қымбатқа шығады. Өзбекстаннан да жүк тасымалдауда еш кедергі жоқ деген цех иесі мәселені талай жерде көтерген, бірақ жауаптылар әр елдің салты басқа итері қара қасқалыққа салып мәселені жылы жауа салатын көрінеді. Правительство больше уделяло бы внимание. Үкімет біз секілді жеңіл өнеркәсіпке көп көңіл бөлсе дейміз. Сырт көзге оңай көрінгенмен маталар мен фурнитуралардың барлығы өзге елден әкелінеді. Оның да машақаты аз емес, өздеріңіз көріп отырғандай. Осылай жалғаса берсе, отандық өнімдерді ешкім жасап шығармайды. Қолдау аз. Осы жайтқа қатысты индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігіне хабарласқан едік. Жауаптылар тауарларына қол жеткізе алмай жүрген тек Нұрхан Жұмабеков қана емес екендігін жеткізді. Ал жақын арада біздің сауалымызға ресми жауап әзірлемек. Әмі Сағатай, Дмитрий Обыры, Катамекен бизнес арнасы, Қарағандыдан. Шекарадағы кептеліске қатысты Қазақстан үкіметі Қытайға нота жіберді, бірақ бұл алғашқысы емес. Бір жылда 4 мәрте дипломатиялық хат жолданған. Бұл жайында индустрия министрлігі хабарлайды. Соның негізінде қараша айында Қытай үкіметімен кездесу өтті. Нәтижесінде бірқатар келісімдер жасалды. Нақтыласақ, экспорт-импорт арттыру үшін бұрынғыдай 8 емес 11 пойыз қатынайтын болды. Бірақ мәселе мұнымен бітті деуге келмес. Егер Қытайда эпидахуал нашарласа, жағдай қайталануы мүмкін. Сондықтан үкімет аралық келіссөздер кепілдік бола алмайды. Жүк алушылар тарапынан ақпарат толық емес, себебі жаңағы жүктің тұрып қалуы жөнінде, қай станцияда қанша уақыттан бері тұруы жөнінде ақпараттар толық қарастырылмаған. Сондықтан да бұл бағытта біз қазір жұмысты жалғастырамыз.